Бүгінгі ақшылы бағы қараушылар, эфирде қарашай шіркеш өкімет теле радиокомпаниядың ноғай бөлігі дереміз соң қабырларды. Беруімізді әдеттегінші қысқа қабырларымыздан басылаймыз. Адыйха Біляуылында ұзған язылық қырқылықларының тамамыларына ема агропромышленность комплексіні үрлендіру проектлерін яшауға ендіруге вағысланған регионлар ара үйкун ейін озды. Оның құлығында Россия Дінкеру Кавказ әсілері бойынша министрінің орынбасары Андрей Резников ем бізім республиканың правительства башысының бірінші орынбасары Эльдар Байчоров қатынастар. Енді сөз СКФО-да ауыл хозяйствады өрлендіру үшін бары амалыларда бар екені ақында бардырылды. Андрей Резников ең бастып тысқырлалардың келетін затларын орына өз продукцияды шығару керек ақында айтты. Сонымен біргесіне тек неонлерде болған табиат бале қазасы үйкен зарар тиіскені ақында регионлардың басшылары айттылар. Эльдар Байчоров өкіметтің құвыласында бұршаққа қарсы шыққан федералық бөлік түзу ақында ой берді. Қарашай Шеркеш Республикалық клиника больницасында эндоскопия М-интервент хирургияның яңғы бөлігі ашылды. Мұнда врачлар медицинаның еңді яңғы амалларымен пайдаланып, лапароскопияман хирургия, урология, гинекология ауруларын емлейдер. Лазермен түрлі шыққан затларды тайдырадылар. Яңғы бөлік Республикалық больницаның 7-ші шарлағында орнасқан. Мұнда капиталлық ремонт етілген, ар бөлмеде аз адем орнасады. Ұста врачлар еңді яңғы деген алатылармен құлық өтеділер. Профсоюзлар үйінде Қарашай Шеркеш Қабарды Балқар Дагестан Республиканың ЖКХ құлықшылары қатынасқан ең озды. ЖКХ-ның сұраулары бізім құралда ардайымды өткір болып тұрадылар. Соңғы 2 елдің ішінде бұл тармақта көп түрленісілер болдылар. Ол түрленісілер ақында енді Россия Федерацияның Өкімет Думасының комитетінің башысының орынбасары Павел Качкаев хабарлады. Россия президенті Владимир Путин алған коммуналдық ажытсызлеудің сапатын өстіру ақында указынан соң 3 жыл өтті. Салай қыралда ЖКХ-дың құлығын тергей таған ямағатшылық орталықлар ашылдылар. Сондай орталық Черкес қаласында да әрекетлейді. Икон халқы ауылының маданият үйінде халқылар ара балаларды қоршалау күніне бағысланған икон сауаплық амаламасы озды. Толы репортаж Фарида Сидахметовада. Ел сайын Ноғай районының администрациясы ем социалық ажетсізлеу бөлігінің құлықшылары халқылар ара балалар күніне ем әйел күніне бағыслап саваплық байрам кешіліклер озғарадылар. Концерт программада Керу Кавказдың айтулы ершылары қатынасадылар. Елған ақша болса, осал әлге ұшыраған балаларға ярдамға шығарылады. Бұл икон халқ ауылдың маданияты үйінде озғарылған саваплық акция балалар үшін, бәрі келген қонақлар үшін ярасықлы ем естелікті байрамға айланды. Байрамға Ноғай районының бәрі ауылларынан ауырған балалар, олардың ата-аналары, районда еңді айтулы деп саналған әйелдер, ем сыйлы қонақлар ұйылған әлдер. Сосы қонақлардың ішінде Қарашай Шеркеш Республикадың спорт министрі Расул Чочаев, халқ үйінің депутатлары Владимир Умалатов, ем Мұратхан Михайлович, республикада балалардың праваларын сақлау бойынша елшісі Лариса Абазалиева болдылар. Ноғай муниципал районының администрация басшысы Энвер Керейтов ең бастап қонақларға қошлау сөздерін атады, ембі байрамның мәнесін аңлатты. Давайте мы не разочаруем их детские надежды, а поможем им быть счастливее, сделаем так, чтобы дети чувствовали себя уверенно и комфортно. Бұл бізім құрал емсалай дүния ұлы аталық қауғады емудің 70 сыйлық мерекесін белгіледі. Сауаплық амаламадан толы репортажды бізім кешкі эфирде қарамақ боласыз. Озған имада бізім юртымызда яшайтаған қауға ветеранларын Москва қаласындағы Ноғай ямағатшылығының елшілігі оқылады. Ноғай районында яшайтаған ақсақалларды халқымыздың егіт оллы, Россия Федерациясының ат қазанған врачы, медициналық ілмілерінің кандидаты Султанбек Арсланов, ұлы аталық қауғасының 70 сыйлық мерекесіне бағысланған Ноғай халқының батыры деген естеліклі медальдерді сауғалады. Бұл медаль 2015 жылда Москва қаласында Ноғай ямағаты, Ногайская община деген атпан ұйғырланған. Ноғай халқының маданият асабалығы ем тілін сақлауға қаратылған регионлық ямағатшылығымен тоқтастырылған. Ямағатшылықтың ағзасы ем ұйғынлаушылардың бірі Ноғай ұлы Султанбек Арслановтың айтуына көре, сосындай медальдер ем ақша амалары
Россия Федерациясында яшайтаған бары ветеранларға да берілгендер. Бұл Ноғай халқының батыры деген мерекелі медальдерді сосы күн Иконхал қауылының сыйлы ветераны Якуб Карасов, ем Қаншаубей Кумуков алдылар. Яз айлары ол күнлер елініп, тоғай ясыл өліңгі толған заманы. Сол айларда ауыл арасында малысылаған арбір инсан туарды тоғайға бақпаға шығарады. Өкінішке сол шақ қауфлы құртлардың да өршіккен уақытлары болады. Сондай саулыққа зарар әкелетін құртлардың бірі ол қасартқы. Оның түсілеуінен малды қалай сақлама болайық ақында алдыда беруімізде. Қасартқы ол еңде қауфлы құртлардың бірі десек яңылыс болмас. Бұл құрт адемнің де малдың да саулығына үйкен зарар әкеледі. Бүгінгі беруімізде біз қасартқының қара малға қайдай зарар әкелетін ақында хабарлағымыз келеді. Язлық бөтенді яз айларында бұл құрттың ең өршіккен уақыты болады. Ем оның тіслеуімен көп ауыр маразларға жол ашылынады. Өкінішке оның тамамы бөтенді малысылаған адемдерге үйкен зарар әкеледі. Біздің районда бүгінгі күнге әлдер қайда екенін біз Ноғай районының ветеринар службасының басшысы Бики Кумуковтан білмей сүйдік. Әлбетте язлық кегелей бізге ауылда яшаған адамларда, малыслаған адамларда қасартқы көп қиындықлар әкеледі. Сөйлеу күнде біздің районда 6000-ға жуық қара туар бар. Салай ветеринарный служба біздің районын малларды суға түсіру, қасартқыдан сақламаға, малларға укол етпеге жалысамыз. Суға малларды түсірмеу керек босаттан жылда 2 кере, а біз болады жылда 10-15 кере артып түсіреміз. Неге десең, қасартқы көптен көп болады, ол тіслеп көп мараздар әкеледі. 2014 жылда біздің районда мен уже айтып отырмын, 5000 ярым айлық қара тор бар деп. 1000 бір зат мал ауырды. Ол бек көп зат. Бики Мусовичтің айтуынша, қасартқы тіслеген малды мараздан сақламаға бөтенді біріншілей мал сылаған адамдар жәрдемласпаға керек. Неге десе, қасартқы шаққан малда қысқа заман ішінде температурасы көтеріліп, сап-сау болып туарға шыққан мал шайқатылып, әлсізленіп, сүті кетіп бастайды. Ене сол заманда тез болып біздің службамызға білдіріңіз, дейді ветеринар службасының басшысы. Бізге айтыңыз, біз келіп температурасын қараймыз, температурасын емес. Повышенный болады, как обычно. Заманда қарап тез айтпасаң, қиын болады. Тез айтса, біз қолымыздан келген затты айтып, сөйлеу күнде бізде климатта бек ауысқан, ол қандалай, значит, қыста да болады. Пішенмен де келеді, үйде тұрған мал, туарға бағылмаған, үйде тұрған маллар да ойлы көрінші. Бүгінгі күнде ветеринар службасында бар керек алатылары, малды мараздан сақлауға дарманлары бар. Қасартқы тек малға явысып қалмай, оны сылаған адемді де тістеп, саулығына икон зарар әкелмей болайық. Соның үшін қарап, туардан келген малыңызда бір түрлі нүслер көргенде, тез болып ветеринар службасына білдіріңіз. Людмила Мықце, Аслан Баташев, соңғы хабарлар. Бүгінгі күнде біздің республикада Ноғай тілінде шығатын Ноғай дауысы газетасында көп сұлыплы журналистлер өз құлығын сүйіп, біліп істейді. Сондай атын айттырған құлықшылардың бірі Мадина Мижева. Түні өлерде Мадина өзінің мерекелі туған күнін белгіледі. Өзін тек игі яқылардан көрсетіп, оқушыларға өзін сүйдіріп білген қызымыз ақында алдыда сюжетіміз. Мадина Мижева Ноғай дауысына құлық етпеге кішкенекей яз қызалақ болып келген. Бірінші күндерінен оның өз кеспісін, қайтып тебек сүйгені, шалысқырлығы, құлығына ымтылысқаны сол сәтлей көрінді. Язған әрбір мақаласында үйрік түбінен шыққан ойлары, манелігі көрінмей қалмады. Мұқаят, құлық сүйер, яз специалист ақында оның ұс досларынан, газетаның оқушыларынан ие естіп тұрамыз. Мерекесімен құтлай келіп, сосы күн Мадинада разылық хатлармын, сый грамоталармын сауғаладылар. Ем құлығында икон етімсілерді сағындылар. Бізде редакцияда сондай әдет бар. Не арбузатлар болса да, өкінішке қиынлық болса да, біз міне көтерімізді бірге бөліп, соны нетеміз, бөлісіміз. Міне сөйле яз құлықшымыз, яз деп те айтып болмайды оны, 16 жыл құлық етеді бізде газетте Мадина Суйновна Мижева. Ол сөйле біздің яуаплы секретарь газеттің, бек сұлыплы құлықшы, құлығын біледі, сүйеді, ару жүргізді. Біздің
яс журналистлеримиздин эң аруу деп айтпай коюлакпын, аруулардын бириси. Сөйлөө кагытларды жибергенбиз министерствага, онага сыйлы Карашай Черкеш Республиканын сыйлы журналисти деген ат берилсин деп сүйтүп тилеп хатты жибергенбиз. Шекленмейбиз, берегинде неге десе сондой кулугун аруу жүргүзүп атат деп. Айыл нәсімін құлықта етімізді сағынамыз, Мадина. Көп еллардан бері бізде газетеді сілеп келедір. Со құлығын бектебен тәрлі етіп біледі. Айлақ, таң, ярқылдақ, бек алал досымыз болады. Оны бәрісіде иконлерді, кішкелерді сыйлайдылар. Бәрімізді сүйеміз, бізім Мадинамыз деп. Күнде де мене бірге бір тілік тауып құлығытты шалсамыз. Біз болсақ, барымызды сосу құтлауларға қосыламыз. Емалды да Мадинаға, яшау елінде, құлығында таза, ашық елларды, ем икон етімістерді сағынамыз. Людмила Мұқтысы, Аслан Баташев, соң қабарлар. Оқу елінің соңғы күнлерінде Икон халық ауылының орта мектебінде Ұлы аталық қауғасының 70 жылдығына бағысланған сочинение конкурсының еңгушілері белгіленділер. Толысын шалды да. Немец, фашист, басқыншылардың шапқынын қайтарған, ерімізге тынышыққа келген, әскершілерімізге ең үлгі бағысланған құтлауда әр заманда да мұндай сөздер растады. Ұлы аталық қауғаның ветеранлары, әскерде жетілік кішілері Ұлы Янгуф месілді құтлаймыз. Бұл құтлауды Менатайының атасы Джумакулов Мұсаға қаратамын. Қауға басланғанда Мұсаға 53 жылыды. Қауға менім әйелімнің бақтысында ене сондай атпан білдірілген сочинениелер конкурсында қатынасқан балалардың арқайсысы да өзлерінің юықларының ақында хабарламаға сүйділер. Озған ұлы атау қауғасының язасы миллиондаған әйелерге өз қиындығын әкелгенін ақында Таусілмес қабарды бардырмаға болайық. Ясы демлер, елімізді қоршаламаға қан түзіген қауға кеткенлер. Олардың арасында қартатайым Алакаев Магомед Реджубович те бар еді. Ол 1917 жылда Икон халқы ауылында туған. Мектепті құтылған соң ерлі сәлсәветте істеген. Ауыл адамлерінің ажетлерін бітірмеге шалысқан. 1941 жылда июль айында фронтқа кеткен. Қанын янын аямай соғысқан. Лейтенант, стрелковый взводтың командирі болған. Украинадың Житомир областының село Роковичиді босатқанда, менің атайым егітлерші янын берген. Оға тек 26 жыл еді. Туркменов Ануар Қараясович 1923 жылда 1 январде Қызыл Тоғай ауылында туған. 7 класқа туғаннан соң Берекет Тоғай қалқызда сілеген. 1942 жылда март айында өз ұрқыман қауға кеткен Харьков қасындағы Барвенка қаласында соғысларда қатынасқан. Ұсталығы егітлігі үшін командирін соғысларда қатынасқан. Бұйрығыман Туркменов разведчик болып беркітілген. Мұнан ол Сталинградты қоршаумаға көшілген. Бұйрық берілген еді. Немец басқыншыларды Әділ суына ебермеске. Сол ауыр соғысларда яраланып, Ануар Қараясович Энгельс қасындағы госпитальге түскен. Игі болған соң Волж қаласындағы босатуына қатынасқан. Үш айдан соң 1943 жылда ердесіміз разведка командирі болып беркітіліп, блокадалы Ленинградта босатпаға кеткен. Бұл соғыста көкірегі яраланып, Туркменов Котельничий қаласында госпитальге емленген. Ене сүйтіп үзлеп тауып балалар өз қардашларының ақында хабарлауларды қағытқа түсірділер. Сосындай амалламалар балаларды тек әйелінің туыл, Құралының тарихымында таныстырадылар деп санайдылар конкурстың ұйғынлаушылары. Ұлы еңгінің 70 жылдығына бағысланып, оқушыларымыз түрлі конкурсларда қатынастылар. Черкес қаласында болған конкурста мына кластың екі оқушысы, екінші, үшінші орынды алдылар. Олар сочинение жазған еділер, қауға мен әйелім бақтысында деп. Алакаев Заур екінші орынға тиесілі болды, Джамакова Денислам үшінші орынға тиесілі болды. Оқу жылының бойында біз түрлі дәрістер, сынаслар етіп тұрдық. Школаға ветерандар шақырып, школа музейінде де қатынасылар еттілер, жол ұстық.
балаларға бек қызықлады. Байрамға бағысланған дерсілер, түрлі презентациялар көрсеттік. Олар оны тыныптан лайтан әділер, ироклер ауритан әді болған затларға бек қызықлады балаларға. Олы еңудің мерекесіне бағысланған амаламаларды мұнда яңғы оқу елінда да бардырмаға қарарлайдылар. Алимат Матакаев, Аслан Баташев, соң хабарлар. Сосы күнлерді бар қала мектеплерінде түрлі амаламалар озғарладылар. Черкес қаладың 5-ші номерлі гимназиясында халқылар ара балаларды қоршалау күніне бағысланған шатыраш бойынша сынаслар озылар. Бұл сынасыларда қаладың бар мектеплерінен оқушылар қатынастылар. Еңушілер сыйлы грамоталармен сауғаландылар. Бүгін бізім кешкі эфирде болса? Бүгін бізім кешкі эфирде. Адем Эмдінден көрсетуде Ноғай районының имам хатыбы Темірбек Ажы Байдаров Адем бұ дүнияға незат үшін келетін ақында ойларымен бөлісуді. Өнершілік дүниясында дейін көрсетуде яс суретші Алибек Койлакаевны өнершілігімен таныспа боласыз. Тандыр дейін көрсетуіміз Иконхал қауылында айтылған унаджілерін әйеліне бағысланған. Бергеннің қолы құрмас деп аталған репортаж яңғыларда Иконхал қауылында болған сауаплық концерті ақында хабарлайды. Қараңыз бүгін 18 сат 15 дақиқада. Сонымен білдіру бөлігі өз құлығын батырды. Алдыда Юматек игі хабарларда кесін. Яқшылықпан қалыңыз.